Арба қадірменді көрермен, ұлттық арнада кім білгір бағдарламасы. Композитор Шиллер жаңа әуен жазарда аяғын салқын суға салып отырса, Брамс шабыт шақыру үшін аяқ кейін тазалаған көрінеді. Жазушы Ла Фонтен көшеде жаңа шығармаларын айғайлап оқып жүреді екен. Ал саясаткер Кеннеди күн сайын міндетті түрде 4 газет оқитын болған. Әрдайым жаңа ақпарат оқу пайдалы. Сондықтан бәріңізді танымды кеңейтетін кім білгірді тамашалауға шақырам. Енді білім мен таным бәйгесіне жүрексінбей келіп отырған ойыншыларымызбен танысайық. Менің сол жағымда шаттық уатқан Туаныш Алтыбай. Оң жағымда Жаслан Қазақия, Ғибрат Қорғанбек. Қош келдіңіздер. Көңіл күйлеріңізді сұрамай-ақ қояйын, жақсы сияқты. Маған әсер етіп отырсыздар да? Керемет. Тамаша. Енді тәртіп бойынша, ереже бойынша әр топтың өз аты болу керек. Қандай ат қоямыз топтарға мысалы? Біз енді Алатау дәстүрлі өнер театрының келгендіктен сонау серілер деген бізде. Серілер. Бізде өзіміз бұларға қарсы тұру үшін салдар деп қойдық. Сал серілер. Серілер мен салдар. Бірақ ойынның ең соңында салдар қандай болады екен? Сол қызықтап тұрмын. Серілер мен салдар. Жақсы, тамаша. Керемет. Ал енді біздің жалпы сайысымыз 5 кезеңнен тұрады. Оның ең алғашқысы 1001 мақал деп аталады. Байсыз. Ойынның бірінші кезеңі мақал мәтелдерге байланысты болады. Ойыншылар экранда берілген суретке қарап, мақал құрастыру керек. Әр дұрыс жауапқа 5 ұпай беріледі. Тетікті бірінші басып үлгерген топ жауап береді. Ағылшын философы Фрэнсис Бэкон әр ұлттың ойының тереңдігі, рухының кемелдігі мақал мәтелінен көрінеді деген екен. Бұл сөзбен келіспеуге болмас. Мақал мәтелдер әр халықтың ғасырлар бойы жинаған даналығы. Қазір экраннан суреттер көрінеді, сол суреттерді құрастырып, қандай мақал екенін табуға тиіссіздер. Кеттік па? Кеттік. Содан ақырын-ақырын ойларыңызға не келіп жатыр? Ал сөйлеп толдайық. Сөйлеп толқылайық. Сөйлеп толқылайық. Іштей сөйлеп отыр енді. Анау, мен ана. Баса берсек бола ма? Баса берсек білсеңіздер. Бұл сайыс қой. Біз бірінші бастық қой. Жарты секунд бірінші бастық қой деймін. Жоқ, біз бірінші бастық. Иә. Біз айтып көйік дұрыс. Серілер айтып көріңіздерші. Серілер. Енді басы жоқ дейді. Енді бас істемесе, екі аяқ пен екі аяққа күш түсір деген. Келе ме екен, келмей ме екен. Ақмақ бас екі аяққа тыным бермес дейсіз ба? Қойыңызшы, ол емес. Жоқ, ойланыңыздар. Біздің нұсқа. Біздің нұсқа білімсіздің күні жоқ. Ал білімдінің басатын өрі көп. Күн қайда? Күннің зүресін көріп тұрған. Енді... Ана жоқ деген дұрыс тапты қыз енді, болмайды деген нәрсе қой, ол болмайды деген нәрсе. Яғни қазуға болмайды деген әңгіме қой. Сонымен өзіміз жиі қолданатын мақал қой бұл. Жиі қолданса. Өте бір... Біреу деп тұр, біреу басында, белгісіз біреу, екінші суретте не көріп тұр? Сен дейді. Көр қазып отыр. Біреуге... Көр қазба! Біреуге көр қазба, өзің сөз. Мен айттым ғой, ма, жылдан басы көрек деп. Тамаша, 5 ұпайларыңыз бар. Енді ойынға түсінбеді. Дұрыс қой, енді басталып жатыр ойын. Бірден кірісіп кетіп. Жарайсыңдар, серілер. Дегенмен енді келесі суреттерге қарайық. Қандай мақал болуы мүмкін? Еліміздің картасы, Құдайға шүкір тәуелсіз Қазақстанымыздың. Аналарымыз бесік. Аналарымыз тұр. Баланың бесікті күн жатыр. Одан кейін екі қосу, екі қате. Анау көбейту кестесі нені білдіреді? Көбейту кестесі. Яғни дұрыс емес, оны түзетіп қойған екен, ал не келді ойларыңызға? Кім білгір, бір күш болсақ табайық. Қол жоқ болды. Ал? Қол жоқ болды жерде. Көрдіңіз бе? Бірінші, ненің картасы? Қазақстандық. Еліміздің. Еліміздің картасы. Еліміздің картасы. Еліміз. Ел.
Келесі суретте не көріп тұрмыз? Бесік жерлеріміз. Не болды? Ойнасы қыздаршы? Үшінші сурет немене ал? Ел, бесік, үшінші? Бесік. Сан. Сан. Санды не істеп атыр? Түзетік қойыпты. Түзетік қойыпты. Содан? Енді ойнасы қыздаршы енді кеп қалды ғой енді. Елі болам десең бесігін түзет. Ал дұрыстап сындырыңыз. Дұрыс дұрыс сіз қабылдаймыз. Ел болам десең бесігіңді түзе. Астында түзеп тұр ғой енді санды. Түзеп тұр. Қате шығарғанда төрт деп түзеп қой. Астындағы кішкене қиындау болып түсіреді. Соны таптыңыздар ғой. Дұрыс жерден жеті қойғандай шақ. 10 ұпай алды. Қалбатып. Сіздерде қосылыңыздар. Ал келесі, келесі суреттерге қарайық. Салдар ғой енді. Балалар үй. Балалы, балалы. Балалы үй базар. Сосындар қарай. Қалталы үй дейсіз бе? Балалы үй базар. Ой, базар жоқ екен. Болмайды. Біз бастық. Біз бастық. Кезек тұр. Қате беріп қойдыңыз ғой. Балалы үйде ұрлық жатпас. Неге? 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 Көп балалы үйде қуғын жатпайды. Өтіріктің белгісі ғой. Мына өтіріктің белгісі ма? Мен білмейді екен. Мына өтіріктің белгісі ма? Құрметті көрермендер, бұдан былай мына өтірік. Крестик қой, крестик. Өтірік айтқым келсе, қасындағы досына. Бірінші рет естіп тұрмын. Сонымен? Балалы үйде ұрлық жатпас. Ана кісі не істеп жатыр? Жатыр ғой енді. Ол жатыр ма жоқ па? Ойланып отқан. Жоқ. Бізде тағы бір нұсқа бар. Сізде бізде бір нұсқа бар. Жоқ, қандай нұсқа дейді? Көп. Көп бала дейді, қолық жатпайды. Жоқ. Сол ғой енді. Өтірік деді. Өтірік тура тіп нұсқасын айтып тұр ғой. Тағы да 5 ұпай. Өтірік жатпайды, е? Сонша. Сонша. Ары қарай кеттік па? Базарға кіріп кетті де. Мына отыр ғой дейміз. Кете бей. Ал келесі суретке қараймыз. Аш бала, тоқ бала мен ойнамайды. Неге? Неге? Себебі мақал сондай. Қарасаңыз, талдасаңыз. Не, аш бала, тоқ бала мен ойнамайды. Ал екеуіңіз қандай балаларға жатасыздар? Біз байдың балаларымыз. Сіз байдың балалар. Бай болыңыздар. Дұрыс. Салмыз ғой. Бес ұпай. Беттеріңізге қан жүгірді ғой. Енді алғыр болғыр екен бұл жерде. Жақсы. Енді соңғы мақал қалды. Соны тауып көрейік. Ал кеттік қарайық. Шауырғанын сөйледі. Өте жиі қолданатын мақалдардың қатарынан шығады. Анау ненің белгісі соңындағы? Болмайды деген, е? Болмайды. Яғни тыйым ғой, болмайды деген. Ішке болып тұр ғой іші. Серілер мен салдар. Бірін бірін өтірік айтып алдар. Аузыңды тый деген бір мақал бар еді. Сосын мақалды талдар. Мына диетада жүрген. Ал бірінші сурет не сурет қараңыздар? Іш ауырған. Ауырып тұр іші. Иә. Екінші тамақтан болмайды. Арылу керек деген. Болмайды деген сөз ғой. Болмай ма екен? Болмайды деп тұр ғой. Аузын жауып тұр, иә? Болмайды. Аха. Үшіншісі бас ауырып тұр. Неге не нәрсе болмайды деп тұр? Жеуге болмайды деп тұр. Жеуге болмайды. Ана жегісі келіп тұр, бірақ болмайды деп тұр. Ал содан кейін? Одан кейін. Ана кісі не қылып тұр? Неге болмайды деп тұр? Көз ауырып тұр ма? Мүмкін көз ауырып тұрған шығар. Көз ауырып тұр. Көзі ма, бас ауырып тұр ма? Әй, осы көз ауырып тұр ау шамасы. Ары қарай. Содан кейін? Мынау қол созуға болмайды. Болмайды деген. Сонымен құрастырыңыздар енді. Төрт суретте төрт сөздің жауабы тұр өзі. Қазір жауабын естіген кезде құлайсыздар ғой. Со күнделікті қолданып жүрген дейін. Күнделікті қолданатын мақал ма? Қалай? Қалай? Ішің яғни. Иә, ауыр. Не? Түрде. Ішің ауыр. Тамақ ішіп отқан кезде мұндайды ойламайсыздар, а? Ойламаймыз. Енді ойлану керек. Әр жейтін тамаққа мән беру керек десе. Сонымен. Ішің ауырса. Аузыңды тый. Көзің ауырса, басты да шынды басты.
Бастау, бастау. Ішің ауырса, аузыңды тый, көзің ауырса, қолыңды тый. Ана қолдың сүреті ғой. Е. Қандай білімді азамат? Дұрыс. 15-те 10 серілер тобы алға шықты. Тез жүргің келсе, жалғыз жүр, алысқа жеткің келсе, қасыңа серік тап. Бұл африкалықтардың мақалы. Біздің ойынға да қатысы бар сияқты, міне топта екі адам болғанның арқасында ақылдасып, сынақтан жеңіл өтіп жатырсыңдар. Енді келесі кезеңге көшуге рұқсат беріңіздер. Екінші айналымның шарты бойынша қатысушылар жасырылған жұмбақты суреттерге қарап құрастырып, жауабын табу керек. Тетікті бірінші болып басқан топ жауап береді. Дұрыс жауап үшін 10 ұпай беріледі. Жер бетінде жұмбақ көп. Соның бірі Перудегі Наска үстіртіндегі алып бейнелер. Бұл суреттер тек зеңгір көктен ғана көзге шалынады. Аң-құсты, өсімдікті бейнелейтін 700-ге жуық геометриялық пішін 50 шақырымға дейін созылып жатыр. 1939 жылы табылған бұл суреттерді кім салғаны және қалай салынғаны әлі ғылыми тұрғыда анықталған жоқ. Ал біздің келесі кезеңдегі суреттеріміздің шешуі оңай. Ойлана білген адам тез табады. 101 жұмбаққа ендеше ең қиын әрі ең қызықты кезеңді бастайық. Ал енді өздеріңіз көріп отқандай жұмбақ ауылына келдік. Бұл кезең кішкене күрделірек. Өйткені бірінші жұмбақты табу керек, мәтінін. Сонан кейін оның жауабын табу керек. Бірақ ұпайы көп. 10 ұпай аласыздар әр дұрыс жауапқа. Ал көрейік. Алып тұрып қой. Дайымыз ба? Дайымыз. Кет деген. Ал. Бірінші жұмбақты табайық. Қардың суреті. Қардың. Шайдың белгісін білдіреді меніңше. Балдың суреті. Аппақ деген. Иә, аппақ қой енді. Аппақ қар. Шай, лимон және бал. Шай, бал. Балдай. Не болды? Өз аппақ қардай. Сосын шайы тәтті балдай. А? Жарай. Делік. Өз аппақ қардай. Шайға салсаң балдай енді. Ұқсас. Енді жауабы. Қан, қан. А? Қан, қан, сахар, шекер, қан. Екранға қарай. О, тапты. Дұрыс екен. Ай, жарайды. Жеттің ал. Байқадыңыздар ма? Бұл кезеңде бұл кісілер ақырын-ақырын ойына бастады. Алдыға шықты. 10 ұпайлары бар. Біз ана кішкене көмектесіп. О. Емеп. Сайыста көмектеген болмайды, қарсыластар ғана болады. Жақсы, сонымен келесі жұмбақ. Қарсыласқа деген құрмет қой. Қарай. Келесі жұмбақ. О, мен жақсы көретін ойыншым. Месси. Ал? Ойын ойнап. Тал мен жақсы көретін ойыншым. Тал. Месси тал. Месси. Анау ағаш. Ағаш. Анау ненің белгісі? Баспалдаққа шығу. Жоғары шығудың, иә? Иә. Төмен емес, жоғарыға шығудың белгісі. Ал? Месси. Не істеп тұр? Ойын ойнап деп қой. Алысқа. Жөмен сұрақ, Месси не істеп тұр? Дәл қазір. Аяқ айып добын теуіп тұр. Қайдан білесің оны айып добы екен? Не көрініп тұр? А? Жүгіріп тұр ғой. Месси қатты жүгіріп тұрған жоқ қой. Ол теуіп тұр. Теуіп тұр. А? Теуіп тұрғанда да айып добын теуіп тұр деп қойыңызшы. Ал ары қарай ойланыңыздар енді. Теуіп тұр тау. Өрге жоқ. Екінші суретте не көріп тұрмыз? Ағаш. Тау. Ағаш. Ол қандай байтерек? Бәйін алыптасақ терек болады, е? Терек. Ал. Анау, үшін сүретті көрек. Жағыны? Жоғарға шығу. Иә. Яғни, тебі, терек, шығу. Не болды сонда? Тепсең, терек. Үш сөзден тұратын жұмбақ. Ал, басылды, басылды. Тезе терекке, темесе бұтақ қамыз. Бұл жұмбақ қой. Аға, ой, осы. Бұл жұмбақ қой, батыр. Сөйлі. Тағымаймын. Сонымен? Бірінші не дейін просто. Тептім. Тептім терекке. Бастарық шеді, баспайсы бір әдің құдай. Асып көрдің ма, әсі салам. Тептім терекке. Шықтым жоғарыға десе. Құс қой енді. Тептім терекке. Шықтым. Шықтым жоғарыға. Болды ғой. Тептім терекке шықтым. Таптық. Ал енді жауабын табайық. Ол не?
Не болды? Ойда іштеңе жоқ па? Не көрсетіп отырсыз? Үзеңгі дейді де. Үзеңгі дейді. Үзеңгі неге? Себеп тебес шығасыз. Терек, а? Терек рөлін кім атқарып тұр? Адам. Ат қой, ат қой. Ат. Сөйтіп ойлап тұрсыз ба? Сөйтіп ойлап тұрмыз, біздің ұзға. Бір екі адам ба, бес адам ба деген оқыс сияқты көзіңіз. Ал экранға қарай. Үзеңгі деп не? Үзеңгі баса. Жүрма апой. Жүрма апой. Отырай қостып. Серілер, ояныңдар. Салдар жеңіп барады. Өмір алмай кезек. Ал дұрыс, алда әлі бірнеше кезең бар екен, естеріңізге сала кетейік. Енді соңғы жұмбақты жасырып көрейік. Ал көрейік. Қарайық, қарайық. Есімдерін көрейік. Ал қайнап жатқан. Басып қойдыңыз ғой. Немене? Сорпа. Көп қайнаған. Сорпаның дәмі. Үшін сүреттің не сүрет? Болмайды деген. Жоқ, болмайды деген сөз, е? Дәмі бұзылды. Көп қайнаса сорпаның болмайды. Дәмі. Дәмі шықпайды. Көп қайнаған сорпаның дәмі шықпайды. Енді жақындап қалдыңыздар. Көп қайнаған сорпаның жөнінді, жөнінді, жалпы кеп тұр енді. Кішкене түзетші бірек, яғни жұмбақ, суға қайнап сорпасы шықпас. Ол не? Суға қайнап сорпасы шықпас деген жұмбақ бар екен. Ол не? Мен білем. Ана кісіні біліп отыр, ана кішкентай бала мен ана әжеміз біліп отыр. Көрермендердің бәрі біліп отыр мүмкін. Ол. Ойладыңыздар. Көмектесейін ба? Қиын, көмектесім келіп тұрған ай. Қалай қалай? Көп қайнаған сорпа. Балалар, ай балалар, көмектесейін ба? Ал дайын болсаңыздар, қараңыздар. Не болды? Тауық? Жұмыртқа. А, жұмыртқа. Жұмыртқа, жұмыртқа. Неге, неге? Суға аясаң, суға аясаң, суға аясаң, суға аясаң, суға аясаң. Көрек, көрек, көрек. Болды, 20. Салдар суырылып алға шықты. Керемет. Олай болса, біз бұдан да қызықты кезеңге өтейік. Ай, бәрі. Бұл айналында сөреттерге қарап әннің атауы мен орындаушысын табу керек. Қатысушыларға 5 тапсырма беріледі. Әр дұрыс жауап 5 ұпайға тең. Грек халқы әнді таспаға жазуға ежелгі дәуірден ақ талпына бастаған. Ең қызығы олар құмыраның ішіне ән айтып, аузын тас бекітіп қояды екен. Сосын қайташып әннің қайталауын күтеді екен. Әрине бұл тәсілдің жүзеге аспағаны белгілі, нағыз үнтаспа жазу үшін адамзатқа бірнеше ғасыр күтуге тура келді. Бүгінде ғалымдар Эдисон мен Шарль Кронның арқасында дүниенің төрт бұрышындағы әншілерді тыңдаймыз, танимыз. Ал біздің ойыншылар кімді тыңдайды екен деген сұрағым бар. Ал қандай ән тыңдаймыз ал? Дәстүрлі әншілер біз енді Бекболат Тілеухан тыңдаймыз. Кейінгі буындардан ал жастардан Бауыржан Ретбаевты. Димаш Құдайбергенді. Тамаша. Осы кісілерді тыңдаймыз. Сіздер ше? Енді жаңа айтып отыр ғой, сонау 25-ші жылдардағы жазылған Әмір атамыз алғашқы патефондарға жазылды ғой, ең алғашқы қысқа нұсқада. Парижді барып таң қалдырған. Сол кісі. Сол кісінің записін тыңдап өскен, оның кейінгі осы Жүсіпбек ағамыз, Елібек, Жәнібек, Қарифолла, Қайрат Байбосынов, қазіргі өзіміздің ағаларымыз, Рамазан ағамыз, Бекболат ағаларымыз бар, Ерлан Насқары, Еркін Шықман. Яғни сол ағаларымыздың ізбасарларысыздар ғой, солай емес па? Бұйырса. Тамаша. Енді біздің сайысқа көптеген әншілер келеді, ән сұрасақ, ылғи заманауи ән айтады да жаңаша. Тәңір берген ол табай, малға жарлы болса да айтар сөзге тілге бай. Сөйлер сөзге келгенде Орынбордың алдында тағалаған жорғадай. Сөйле тілім жалықпау, жарқа жақсы қалыпта. Білгеніңді айтпасаң тыңдар сөзің бар мекен. Сіздің айтар қалыққа, айтарыңда анықта, ақ ұлыстай шалықта. Жақсы менен жаманды, ауық сұрма жаққын сұлдыр, өн үшінде қалықта. Молдабайдың әнедің, осылай қылды ән салсаң, домбыраның сәредің.
Қарқарамен қоянды жәрмеңкесінде отырғандай болдық қой. Өшкеніміз жанып, жоғалғанымыз табылғандай болды қой. Рахмет, рахмет. Мәртебемізді бір көтеріп бастадыңыздар, шынын менде керемет ән, ескінің әні ол, ескінің әні. Рақат-рақат тамаша көңілге, енді өздеріңіз сезіп отырсыздар, қазір ән жасырылады, сүрет арқылы. Сол сүретті құрастырып, әннің бір жолын табасыздар. Немесе аты жасырылуы мүмкін. Сонген авторын табу керек, әншісін орындайтын табу керек, кім орындайтын? Кез келген бола береді. Кез келген өзіміздің қазақты, қазақстандық композиторлар. Ескісі бар, жаңасы бар дегенде. Сонымен экранға назар аударайық. Ал шамамыз байқайық. Ал Молдабайдың ұрпақтары. Алматының Ақбасталатаудың бауырайы. Мынау таңғы кофе болып тұр ғой. Қошақ. Я, қандай сезімде отыр екен. Не болды? Сіз шақырдыңыз ба? Қай жеріңіз ауырып тұр? Басыңыз ауырып, балтырыңыз сыздап тұр ма? Білмеймін, қателесем ба, қателеспеймін ба, бірақ енді осы әнім келіп тұр. Айгүл Иманбаева әпкеміздің орындайтын. Қандай? Таңғы елес, таңғы елес, қолым әрде, ештеңе де мәңгі емес. Кофе тұр ғой? Таңертеңгі сәт. Таңертең кофе ішпейсің бе? Ән тамаша. Алматы іші. Ән тамаша. Бірақ қабылдай алмай. Жауап тұрсың. Содан не келіп тұр? Бірінші суретте не көріп тұрмыз? Таңғы кофе, кофе мен қоршақ. Айу, қонжық, қонжық, қонжық. Қонжықтың көңілі күйі қандай? Түсіңкі. Түсіңкі. А? Пәс болып тұр. Пәс. Пәс болып тұр. Яғни адамның көңілі күйі қай кезде пәс болады? Мұңайғанда? Мұңайғанда, сосын? Күйзелгенде. Күйзелгенде, біреуді? Белгілі бір жағдайларды. Біреуді сағынғанда, е? Сағынғанда. Жарайды. Мен бекер айтып қойдым. Ағындым Алматымды. Алтынбек көкеміздің әні. Алтынбек Қоразбай. Ағындым Алматымды. Осы әнді айтып, бәріміз студиядан шығып кетейік енді. Тамаша, дұрыс, дұрыс, дұрыс. Ағындым Алматымды. Сағындым дедік. Мен айтып қойдым ғой, бекер айттым. Оны басып тұрып айтады. Айтпау керек, сонда басып керек. Екеуміз бірге ойнандық негізі. Осы мен кішкене жылдам болдым. Ары қарай жалғастырамыз. Кішкене пішім ұқсайды ғой. Ал, ары қарай кеттік. Криштиану Роналду. Және қазақ қыздары. Ол не қылып тұр өзі? Не болды? Мен қазақ қыздарына қайран қалам. Мен деп тұр ғой. Мен қыздар, ол қайран қалып тұр. Қай шіркін ай. Талдап, талдап. Сұрайын деп тұрған талдаш деп. Талдап сады. Криштиану Пасты. Бұл әнді кімдер орындайды? Мен қазақ қыздарына қайран қаламын. Бірнеше адам орындаған негізі. Мен Нұрлан ағамыз орындайды. Сонан кейін Сонан кейін оның алдында кімнің төлқұжаты болды қай әншінің? Мен қазақ қыздарына. Мен қазақ қыздарына. Жанар Айжан. Дұрыс, дұрыс. Жанар Айжан бақпен. Ақбота, әпкелерімді айтатын. Дұрыс, дұрыс, тамаша. Керемет. Байпырмай десеңіз, мен жүргізудің де қажет жоқ деймін, кетіп барамын ғой. Өздеріңіз өне бересіздер ғой. Суретті көрсетемесе болды ғой. Арқа жарқа тура. Жақсы. Мынау қызық екен еді. Қызық екен ба? Бір табан жақын. Ары қарай кеттік, ары қарай кеттік. Не көріп тұрмыз? Не болды? Жайлау гүл кештері. Жайлау гүл кештері. Есте болды бірдеңе басып тұрдың ғой дегенсің. Жоқ, дұрыс емес. Ал жайық деп тұр, ә? Соған мән беріңіздер, жайық деп тұр. Кейті жайыққа мінді қайыққа деген бар. Екінші. Жоқ, басу керек жауап беру үшін, ал. Ә, жайық. Бойында арыстың. Арыстың жайық деп тұр. Жайық деген.
Шайық деген жанды туым. Сәселем. Шайықтың жолдары. Жоқ, ай аспанда. Жоқ, жайықтың жүрдің. Жағасында. Жоқ, мына күн нені білдіріп тұр? Күн емес қой, түн. Ай қой. Түн. Жоқ, күн дұрыс. Күн ба? Иә, күн, күн, күн. Ана екінші суретке қараңыздаршы. Не істеп барады адам? Жүріп барады. Кетіп барады. Иә. Енді ойланыңыздар, анау жайық, анау кетіп барады. Бір күн тұр. Жайықта кетіп барам күндіз. Бұны бір керемет қыз орындайды. Қолында гитарасы бар. Кейінгі буындардан. Иә, енді сіздерден сәл ғана үлкен. Баян Нұрмышеваның әні. Қайсы? Жібектің елі өзіңе жетсем деген сол. Жайыққа кетем бір күні. Аққұлы мекен, қаққұлы мекен, жайыққа жетем бір күні. Тамаша, дұрыс! Баян Нұрмышева дейді. Есіңізге түсті байтын? Иә, түсті, түсті. А бұл үш жігіт? Сол баян өлең айтып қалған кезде басқа арнаға ауыстырып жіберген ғой. Сіз халық бағыңыз ғой. Тыңдағам ғой. Тыңдағасыз. Қарғамау деген керемет әндері. Қарғамау ғой деген керемет әні. Гитарамен орындаған керемет әні. Жақсы, жақсы. Жалғастырамыз ба? Жалғастырайық. Қызығы бар. Келесі. Мұнжақ басып қойды бірінші. Біз бас. Не болды? Мына жерде келбейлейік. Кетпе мен қасымнан. На, бірінші мысық тұр, бірақ болмайды деген бері. Болмайды деген сөз. Маған сол келіп тұр, келбейлей кетпе менің қасымнан. Енді бұл әнге көп сияқты. Келбейлей кетпе менің қасымнан деген бар, болмаса кішкене. Бая, ескі ән, иә? Ескі ән, немесе жаңа әні, Нұрбат Абдуллиннің вальс әні бар ғой. Болса, бас, бас, бас. Жоқ, жоқ. Ана кімдікі бар сосын? Айжан Мейденовтікі. Ал мұңайып тұр но. Ал мұңайма дейді. Міне, мына келбейле дейді. Кел, биле. Сосын мұңайма келбейле. Дайда, дайда, дайда. Кім айтады? Кім айтады? А. Кім? Жоқ, ол мұңайма келбейле. Заман, заманауи кейін. Заманауи. Білім ғой. Тұратыңыз, тұратыңыз енді айтсын өздері. Мұңайма келбейле. Ақырын ақырын тауып жатыр ғой. Дайда, та, та, та. Есіңе түсір, бала айтады. Да. Жоқ. Сосын қайырмасы қалай? Мұңайма келбейле. Қайырмасы. Қош бол дейді сосын, не қайырмасына? Қош бол. Қалымжан молдан. Қалымжан молдан аза. Үйінді сөйтіп айтпай сөйтіп қош бол. Қош бол. Білмейсіз бе? Қош бол. Біреді әне. Түріне қараңыз, айтыңыз тағы қош бол. Қош бол. Мұңайма кел биле. Қуанышты күйге қош бол үшін. Бері қара! Бері қара! Жоқ, мен сіздерге айттым, бері қара деп тұрмын. Ары қарай жалғастырайын деп тұрмын ғой. Соғысын ән айтып отыр екен. Қаш! Дұрыс, көрерменнің бәрі сіздерге ғашық болып тұр шын менде ойындарыңызға. Сонымен соңғы әнді де жасырайықшы. Соңғы ма? Соңғы. Біз айтайық соны аяқтайық. Нағы керек. Не болды? Түретте не көріп тұрмыз, қарамыз? Бір. Бір. Бірді тағы қалай айтамыз? Бір адамды қалай айтады? Жалғыз. Жалғыз сен дейді. Жалғыз сен, махаббатым ау менің, көңіліммен ұшуағын себетің. Жалғыз сен, шапағатым ау менің, мағыналы өміріме ән беретің. Бір жан жоқ, бір жан жоқ саған ең келеді. Айқын төлеп берген орындайды. Жалғыз сен. Дұрыс емессің, шал. Енді дұрыс, дұрыс. Ал енді сіздердің өз әріптестеріңізден, яғни эстрада бағытындағы жігіттер мен қыздардан артықшылықтарыңыз қандай білесіздер ме? Сіздер заманауи әндерді де білесіздер және ескі әндерді де білесіздер. Бұл сіздердің бақыттарыңыз деп есептейді. Ал енді қорытындылайық. 10-15 салдар тобы алға шықты. Көрдіңіз бе? Салда. Жақсы. Бірақ әлі ұпайды көбейтетін сәт мол. Өйткені біз келесі кезеңге өтеміз. Төртінші айналымда 5 тапсырма бар.
әр тапсырма екі суреттен тұрады. Ойыншылар суреттердегі бейнелерді біріктіріп, жасырылған затты немесе тұлғаны анықтау керек. Әр дұрыс жауапқа 5 ұпай беріледі. 1930 жылы гимнастика мектебінде оқитын 16 жасар Джордж Ниссен алғашқы батутты жасап шығарды. Ол өнертабысына секіру қондырғысы деп ат қойған. Кейінірек батут жасауға нейлон матаны пайдаланады. Өйткені оның серпінділік қасиеті жоғары. Заттардың қасиетін біріктіре білудің пайдасы өте көп. Алдағы кезеңде бұл қабілет біздің ойыншыларға да керек. Төртінші кезең ойлан тап деп аталады. Қайшы. Ойланай, қалай. Ал серлер ойланай. Қазір салдар жеңей. Екі суретті қосып бір ұғым шығару керек. Ұғым ат шығады, мағынасын шығару керек. Зат шығару, адамның аты шығуы мүмкін сол екі суретте. Елдің жердің аты шығуы да мүмкін. Жердің, кез келген нәрсе. Кез келген нәрсе шығады. Я, дайынсыздар ма? Дайынсыз. Ал, кеттік. Осы екі суретті қосыңыздар. Оң жақ басып қойды. Дайын тұрмайсыздар ма? Сіз басып қарап отырсаңдар, көздеріңді ашып, біз басып отырмыз. Мынау темір. Неге? Робот, темір яғни. Мынау жол. Е. Демек, екеуінің қосындысы темір жол. Темір жолмен жиі жүресіздер ма? Е. Жүреміз. Ал онда көрейік, бірге жүріп көрейік. Темір жол. Керемет, е? Жалғастырайын ба? Жалғастырайық. Қызық болып отырмыз бізге. Менде қолым қойып қойын. А, басылды ғой. Не болды? Не, пеш енді. Ал? Иә. Иә, сонымен? Не үшін бастың? Қызым қасымызға келіп тұрсын деп. Мені шақырған түрі ғой енді, кім өкпесіп қала ма деп. Ал, сіздер ше? Толқын. Анау? Ошақ дейді бізде қазақта. Ал, жарайды. Пеш дейді. Ал, сонан? Жауап жоқ, сонымен? Қысқа толқынды пеш. А? Қысқа толқынды пеш. А? Қысқа толқынды пеш. Өткені мына жерде... Жарайды, қиналмай қойыңыз, қарай сайық жақта. Сол ғой. Бұғалай кеттісі. Бір неге бір тауып жатыстар ғой. Ой бай, бұмай. Ауызына салып беріп атық. Давай. Жақастырайық па? Жалғастырамыз. Кеттік ары қарай. Алтын доп. Мен бастық. Біз бастық. Бірінші бастық. Біз бастық енді. Немене? Алтын доп. Неге? Бұл жалпы футбол саласында ең үздік ойыншыларға берілетін алтын доп бар. Соның алдыңғы қатарында тұрған аргентиналық Месси менен Криштиану Роналду екеуі 5-5. Соның алтын допты кім алды? Модрич алды, хорваттық ойыншы. Лука Модрич деген қазір Реал Мадридтің сапында. Ол жақсы бергеніне ризасыз ба? Риза емеспін. Неге риза емессіз? Кім алу керек еді? Салаха. Жоқ, Салаха емес. Сол Месси мен Роналду әлі өздері. Әлі күнге дейін өздерінің мықты екендерін дәлелдеп келе жатыр. Жақсы. Тереңге кетіп қаламыз қазір. Иә. Ал қарай. Талқылап тұрсайшы. Қалып бара тұр. Алтын доп. Керемет, керемет. Ал келесі суретке қарайық. Келесі суретке қарайық. Анау, кемпір қосақ. Сен азыр қосы. Әй, жауап жоқ ғой деймін. Ән дұрыс еді ғой. Ұпайсыз қалатын сияқтысыздар ғой. Беске дейін сарайым, жауабын өзім айтамын. Бір. Фото, сурет. Екі. Үш. Видео. Төрт. Немене? Видео. Камера. Бес. Өзім айтайын. Ұпай өзімде қалды. Алақай, алақай. Оригами. Оригами деп аталады. Қарайық мен екен. Қандай бар ғой мен? Қолдан жасадым қағаздан. Таппай, таппай деген бұны. Мен жарайды, біреуін таппай қойыңыздар енді. Әйтпесе бәрін тауып басыздар. Жақсы, енді соңғы тапсырма қалды. Соған қарайық. Иә? Мхм. Мхм. Не көріп тұрмыз? Есік пен. Не болды? Домофон. А? Домофон қазақша қалай айтады? Жарайды, қабылдайық. Неге? Домофон. Неге? Енді есік, есікке кіру үшін қазір сезгілген пәтердің нөмірінде көп қабатты үйлердің есігінде осындай тұрады ғой санмен. Қалай.
есікке кіру үшін. Үмітіңізді өшіргім келіп тұрған жоқ. Дұрыс емес. Қарайық енді, қарайық енді. Ай, дұрыс. Жиырмада нөл. Серілер алдыға шықты. Алма кезек. Ал енді алда бізде ең соңғы кезең қалды. Ал. Соған өтейік. Өтейік. Бұл кезеңнің шарты мынандай. Бір ойыншы ортаға шығып, экранға теріс қарап тұру керек. Ал екінші ойыншы экранға қарап, суреттегі тұлға жайлы мағлұмат айтады. Егер бірінші ойыншы тұлғаның аты жөнін дәл тапса, екі ұпай беріледі. Бірақ бір минутта 10 тұлғаның кім екенін тауып үлгеруі тиіс. Нағыз шебер актерлар кейіпкердің образына енгенде өзінің шын болмысын байқатпайды. Вирджиния Вульфті сомдаған Николь Кидман актерлік шеберлігі үшін Оскар сыйлығына ие болды. Ал бір кейіпкерді шынайы сомдау үшін Шарлиз Терон әдейі салмақ қосып толып кеткенде көрермендер тіпті танымай қалған. Олай болса, танисың ба деп аталатын кезеңге аяқ бастық. Кім, кім ортаға шығады? Сол жақтан бастайық. Пантомима жасайын ғой. Бірақ атын айтуға болмайды. Бір минутте 10 сурет табу керек. Бір минутте. Дайымыз ба? Дайымыз. Ендеше, бастайық. Айтыңыз, бұл жақ қарыңыз дейсіз уақыт болса. Мен жастарға сенемін. Мағжан Жұмабаев. Келесі. Келесі ма? Енді уақыт өтіп отыр ғой. Келесі. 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 Ой, келесі. Қазақтың. Кім орындайды? Күләш. Кім орындайды? А, орындайды бейбі өтілеген. Келесі. Е, айтуға оңай. Бейсен бек. Дұрыс, дұрыс, дұрыс. Арғырай? Арғырай. Келесі. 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 Келесі дейбі. Ағайын туған армысың. Алмаман жол ба? Арғырай. Келесі. Келесі. Не болды? Ақ көйлек қара камзола. Кім айтады? Әдемі қызы. Қыз бала ғой өзі? Қыз бала ма? Сол ғой. Жанна Дугал ба? Жоқ. Ол да айтты. Ұшқымен дөт айтқан. Мөлдір Әуелбек ба? Мөлдір Әуелбек ба? Келесі. Қабылдайық ба? Жарайды. Қабылдайық, қабылдайық. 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 Жақсы. Қабылдайықшы. Жақсы, жақсы, жақсы. Керемет. Ал, сіздерден кім шығады? Мен. Ғибрат. Келіңіз. Ғибраттың ойынан бір ғибрат алайықшы. Тау, шіркін. Ләззат беріп жібер. Та. Құдай бойды берген екен. Ләззат бойды берген енді. Дайынсыз ба? Тап дайын ғой. Кеттік ба? Бұл үй. Қазақтың ақыны? Көп қой. Репрессияға ұшыраған. Репрессияға ұшыраған. Келесі. Келесі. Келесі айтшы. Күрескер. Қазақтың тұңғыш. Қажымақан. Жоқ, тұңғыш несі. Олимпиада чемпионы. Жақсылық үшкен бір. Келесі. Титаниктің. Жоқ, жоқ. Жоқ, жоқ. Жа, келесі. Дон. Ой, кімет ап. Ақсамада Городотта айтатын апамыз. Роза Бағланова. Дұрыс, дұрыс. Бұл, бұл. Келесі. Келесі. Не кетсе? Король, король. Поп королі. Өзі билеген. Майкл Джексон, Майкл Джексон. Келесі. Келесі. Бізде дәстүрлі. Дәстүрлі. Ерлан Рысқалиев, Рамазан Сақалиев, екінші. Театрда мектебі болған. Сәуле Жанпейісова. Иә. Мына жерде несі актер. Білмеймін, вообще білмейсің. Келесі. Сегізде он салдар тобы алға шықты. Ал жалпы есеп 55-63. Серілер тобы жеңіске жетті. Жарайсыңдар. Мінекеңіз алтын басқа ие болыңыздар. Менің миым бұл мынау. Жақсы. Ал күміс бас сіздердікі. Рахмет. Тамаша. Алтын тобы.
Білімді бала білімсіз әкеден үлкен дейді халқымыз. Бұл білімді жанның орны биікте екенін меңзегені. Оқығанның зердесіне, көрген көкейіне түйе білген кісінің қадірі артпақ. Келесі кездескенше аман сау болыңыздар, құрметті көрермен.